Бастақпараттық арна өзімсін жалғастыра тефер тізгінде мен Жанар Мендігерей. Қайырлы күн. Ойылдық 320 отбасының материалдық шығыны өтеліп, баспаналарын жөндеуге қаржы бөлінді. Қазіргі таңда 93 отбасы өзара шартқа қол қойып, тұрғын үйлі болды. Солардың бірі Қаратал ауылының тұрғыны Назгүл Өтенова, аудан орталығынан жаңа қонысқа ие болды. Жарамсыз болып қалған үйі 14 миллион теңгеге бағаланған. Таңдау түскен тұрғын үй аурухана, мектеп, саябаққа жақын орналасқан. Өзінің және отбасының көңілінен шығып, баспаналы болғаны үшін ризашылығын білдіріп, алғысын айтты. Жалпы тасқыннан зардап шеккен 350 отбасыға 129 миллион 220 мың теңге көлемінде бір жолғы әлеуметтік төлем толық берілді. Басшылардың қолдауымен, жаңа аудан әкімі, облыс әкімінің, жаңа президентіміздің қолдауымен осындай үйге ие болдық. Рахмет, өте қуаныштымыз, қуанып жатырмыз. Өзіміздің таңдап алған үйіміз, бізге кішкентайларымыз, екі кішкентайымыз болғасын, бізге шама келгенше мектеп, садик жақын жерден өзіміз орталықтан, ойылдың орталығынан таңдап алдық. Октябрьский ауылының тұрғындары су бұзған көпірді тезірек жөндеп беруді сұрайды. Шаған өзенінен өтетін өткел 2 ай бұрын апатты деп танылды. Батыс Қазақстан облысындағы бұл жағдайға себеп сәуір айының басында көпір астына мұз кептеліп, оны бұзуға тура келген еді. Мәселенің әужайын аймақтағы тілшілеріміз айтады. Октябрьский ауылы мен Орал қаласын жалғайтын көпір қазір жарамсыз. Су тасқыны кезінде мұз кептеліп қалған соң амалсыз бұзылды. Содан бері тұрғындар облыс орталығына айналма жолмен қатынап жүр. Бұл көпірдің орны біз үшін ерекше, қалаға жету қиындап кетті. Ал адамдарға күн сайын жұмысқа бару керек. Қазір бір қоғамдық көлік жүреді, бірақ өткелдей болмайды. Апатты деп танылған көпірді жергілікті билік өкілдері биыл жөндейміз деп отыр. Қазір нысанның жобалық сметалық құжаттар әзірленіп жатыр. Октябрьский ауылының көпірі 2011 жылы салынған болатын, алайда ағымдағы жылы су тасқының алдын алу мақсатында аталған көпірдің жел тростары кесілген болатын. Жобалық сметалық құжаттама дайындап болғаннан кейін біз бюджеттік өтінім жолдап аталған жұмыстарды жөндеуге кірісеміз. Көпірді қайта жөндеуге жергілікті бюджеттен 60 миллион теңге қарастырылды. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Альбина Құмарғалиева, Ербол Меңдіғалиев, Елдар Аюпов, Батыс Қазақстан облысы, 24 кейзет. Жол апатынан 5 адам көз жұмды. Қайғылы оқиға Алматы облысының аумағында Алматы Өскемен тасжолының 25-ші шақырымында болған. Мәлімет бойынша Nissan Primera жүргізушісі рөлге ие бола алмай жолдан шығып кетіп ағашқа соғылған. Өкінішке қарай жүргізуші мен 4 жолаушы сол жерде жан тапсырды. 12 жастағы жеткіншек Қонаев қаласының ауруханасына жеткізілген. Қарағанды облысында зейнеткерлер мен мүмкіндігі шектеулі жандардың ішімдікпен есірткіге тәуелді адамдардың пәтерлерін заңсыз рәсімденген қылмыстық топ ұсталды. Оның ішінде заңгерлер, адвокаттар мен нотариусте болған. Сонымен қатар деструктивті діни ағым жақтаушысы да бар. Күдіктілер жәбірленушілерге зорлық-зомбылық көрсетіп, 14 жылжымайтын мүлікті иемденді деп айыпталып отыр. Оларға қатысты тергеу амалдары жүріп жатыр. Тінту іс-шараларын жүргізу барысында әртүрлі жылжымайтын мүлікпен жеке тұлғалардың жеке деректеріне қатысты көптеген құжаттар тәркіленді. Қылмыстық топтың 28 мүшесі ұсталды. Олардың осындай басқа да қылмыстарға қатысы бар жоғы тексерілді. Тергеу аса ірі мөлшердегі алаяқты фактісі бойынша жүргізілуде. Жаңа мұнайға сұраныс артты. Ғылыми техникалық прогресс алға басқан сайын электротехника, аэроғарыш сынды жоғарғы технологиялық салалар сирек металдарды көбірек қажет ете бастады. Ал сирек металл өндірісіндегі Қазақстанның үлесі қомақты. Мәселен, отандық кәсіпорындар әлемдегі марганецтің 5%-ын беріп отыр. Ендігі мақсат осы көрсеткішті 12%-ға жеткізу. Тілшіміз Нұрғанат Қанапияны тыңдайық. Президент былтырғы жолдауында сирек металдарға жаңа мұнай деп баға берді. Себебі әлемдік нарықта күн санап сұраныс артып келеді, және құны да қымбат. Мәселен, сәуір айында иридийдің 1 грамы 157 ақш долларына, роди 151 долларға бағаланды. Сондықтан үкімет сирек металдар өндірісін ұлғайтуға бел буып отыр. Кеңес одағы уақыты кезінде сирек кездесетін металдарды Қазақстанда бөлек геологиялық іздеу жұмыстар жасалмаған. Олар, яғни, біз өздеріңіз білесіздер, ол кезде олардың бағасы да басқаша болды, нарыққа олардың керегі болмады деп айтуға болады.
оларды біздің Қазақстанда, мысалға, мыс, алтын, полиметал кен орындарын іздеген кездерде қосымша металл ретінде оларға қорларын есептеп кетіп атты. Ал енді қазіргі уақытта сирек кездесетін металдарды бөлек геологиялық ізденіс жұмыстар жасап, оларға үлкен бағдарлама жасап, оларға көңілдерін бөліп атыр. Үкімет 2027 жылға дейінгі барлау жұмыстарына 13 миллиард теңгеден астам қаржы бөлді. Енді қосымша 37 миллиард теңге жұмсалуы мүмкін. Бұл қаражатқа 18 кен орнында барлау жұмыстары жүргізіледі. Былтыр елде 55 мың тонна кобальт, 841 мың тонна никель және 151 мың тонна литий қоры бары белгілі болды. Біз өткен жылдан бастап литионный батарея дейді, соның қажетті өзінің 5 элементі бар. Ол графит, литий, никель, кобальт және марганец. Соның марганцев өндірісін біз елімізде қостық. Бүгінгі күні әлемдік нарықтың 5% Қазақстан еншісінде. Келесі жылы оны біз 10-12% жеткіземіз. Және алдағы уақытта никель бойынша тоже никель сульфатын жасайтын боламыз. Бұл литионды батарея қажетті. Ең бастысы бұның барлығы отандық компетенция. Яғни өзіміздің кәсіпорындардың, өзіміздің жаңағы инженерлердің, ғалымдардың тапқан өндіріс болып табылады. Бүгінде сирек металдар өндірісі бойынша Қытай көш бастап тұр. Әлемдік өндірістің 60%-ден астамы тиесілі. Еуропалық компаниялардың барлығы дерлік шикізатты осы елден алады. Ал үкімет үлесті ұлғайту мақсатында шетелден инвестор тартуға күш салып отыр. Еуропаға қажетті 35 сирек металл бар. Сирек металл, оны критик рол материал сөйлеп, соның 19-ы бүгін Қазақстан өндіріп жатыр. Дәл 19 бүгін өндіріп жатыр, соң 19 жетпей жатырмыз. Енді қалған металлар бойынша бізде жер қойнаулары бар. Қазір шетелдік инвесторлармен жұмыс істеп жатырмыз. Мысалға айтатын болсақ, біз британиялық кәсіпорынмен бағана министр Шарлапаев айтып өтті, қайта өңдеу, самолеттің жаңа лопастарын өңдеп қайта металл шығарып. Оны британияға бірігіп, сол кәсіпорынмен Қазақстанда өндіріп жатырмыз. Елде 5 мыңнан астам барланбаған кен орны бар. Әзірге ел аумағында сирек металдың бериллий, висмут, литий, селен, тантал сынды ондаған түрі анықталды. Бұл тізім әлі де ұлғаяды. Себебі биыл тағы 12 учаскедегі барлау жұмыстары аяқталады. Нұрхан Атқанапия, Абдулхамит Бөлекбаев, 24 кезет. Қаралтын мен жаңалтынға бай елде қатардағы жұмысшы қат болып барады. Жыл өте жағдай қиындай береді дейді мамандар. Реңбек ресурсын дамыту орталығының сарапшылары алдағы 7 жылда жалпы сұраныс анаумынау емес 2,2 миллион адамға жетеді деп болжап отыр. Сөйтіп бізге нақты қандай қол күші керек, оны тілшіміз баяндасын. Елдегі жұмысшы кадрлардың жетіспеушілігі жайында аз айтылып жүрген жоқ. Десе де қоғамдық қызмет секторы, тауар тарату және тасымалдау, өнеркәсіп пен бизнес қызметтері саласында мамандар әлі де тапшы. Халық саны өсіп жатқандықтан жалдамалы жұмысшыларға деген сұраныс жылдап арта бермек. Халық көп болған екен, бізде дүкендер де көп. Дүкендер көп болған екен, оның дүкенде істейтін сатушылар да көп. Тағы да бір үлкен санат бұл жүргізушілер. Тіпті ауыл шаруашылығындағы қолданатын, кең қолданатын тракторлар жүргізушілері, немесе трактористерге де сұраныс өте жоғары болып тұр. Еңбек биржасының мәліметтеріне сүйенсек, елге оқытушылар, медицина қызметкерлері, есепшілер, күзетшілер, тәрбиешілер, инкассаторлар, аспаздар аса қажет екен. Ал еңбек мобильділігі орталығының порталында 4000-нан астам жұмыс беруші тіркелген. Олардың талабына сәйкес орталық та қажет кадрмен қамтуға тырысады. Жастарды жұмысқа орналастыру бағдарламалары бойынша жастар практикасы, алғашқы жұмыс орны, осы бағдарламалар бойынша жұмысқа орналастырылып жатыр. 50-ден асқан азаматтарға жұмыс іздеп жүрген азаматтарға күміс жас жобасы бойынша әлеуметтік жұмыс орындарына өз мамандығымен жұмыс таппай ұзақ жүріп қалған кісілер қайта даярлау бізде курстарда ұйымдастырылған. Сондай курстардың бірінен 47 жастағы Бақыт Төлеуханқызы да өтіп, жаңа саланы игеріп, қоғамға қажет қызметке кіріспек. Әскери қызметте жүріп, бір өзім хоббиімді жасай алмай жүретін, қолымнан келмейтінде тігін тігуді, бірақ өте қызығатынмын. Қазір мына жерде сондай тігін тігу өнерін үйретеді дейді. Тігін курсын өтсем, енді ойлап отырмын, қазір жұмыс бірден қамтамасыз етеміз дейді ғой. Сонысына да бірден мен жұмыс іздемеймін, қиналмаймын да. Болжам бойынша алдағы 7 жылда Астана, Алматы, Шымкент қалаларында жалдамалы жұмысшыларға деген қажеттілік 295-тен 574 мың адамға дейін артпақ. Бұл жалпы республикалық көрсеткіштің 25-26% құрайды. Мөлдір Молдағали, Мерей Талап, 24 кезет.
Жасанды жүрек салдырған шымкенттіктер такси айдап тойға барып жүр. Дәргерлер жаңа технологияны менгеріп, біраз адамның өмірін сақтап қалды. Мұндай операциялар әлеуметтік медициналық сақтандыру қор есебінен жасалып жатыр. Жаңа технология 36 жастағы Мухаммед Тадидиновке де үміт сыйлады. Ол үш клиникалық өлімнен аман қалған. Жасанды жүрек имплантациясынан кейін оның өмірі түбегейлі өзгерді. Барлық айтты, мен екі-үш адамға істетпеймін. Мамама да жаңа әпшем келген мен оларға да айттым, мен істетпеймін. Қанша өмір сүрем, соға дейін жүрем дедім да. Сөйтсем жоқ деп істетті. Мен істеттім, мен нормал. Жасанды жүректің барлық бөлшектері кеуде қуысының ішіне орналастырылады, ал электр қуатына арналған құрылғы сыртқа шығарылып, арнайы батареяға қосылады. Оны Мухаммед кішкене сөмкеге салып, әрқашан өзімен бірге алып жүреді. Жүрек табылғанша бұл аппаратпен өмір сүруге болады. Тойға бару, шетелге қыдыру, кәдімгідей өмір салтын жұмыс жасап жүре береді. Біздің науқастарымыз бар, таксовать дейтін жаңағы бөлек жұмыс жасайтындары бар, шетелдерге де баратындары бар, бір-бірімен араласып тойларға барады ол кісілер. Так что ол аппаратты қойған жағдайда адам инвалид болып үйінен шықпай қалмайды. Қайта жақсы өмірін сақтап тұрады ол аппарат. Жасанды жүрек имплантациясы әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының қаражаты есебінен жасалады. Бұл өмірі қыл үстінде тұрған жандардың қаржылық шығындарсыз көмек алуына мүмкіндік береді. Жасанды жүрек қаржыларын жасау, бұл екеуіне бірде жасағанда біреуінің құны 77 миллион тұрды. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі енгелі қосымша қаржы болды да, қазіргі таңда бізде ондай қызмет көрсететін 10-ға таяу мекеме бар. Шымкентте осындай 13 күрделі операция жасалды. Қазір тағы екі науқастың жүрегін ауыстыруға дайындық жүріп жатыр. Нұрлан Жақпеков, Катерина Попкова, Самат Нағашбекұлы, Нұрмахан Бекмұратов, Шымкент 24 кезет. Биыл Қызылорда облысында 11 дәрігерлік амбулатория жаңадан салынады. Ал қаланың өзінде 300 орынды көпбейінді аурухана іске қосылады. Қазалы ауданындағы теміржол ауруханасы да бұрын-соңды болмаған озық технологияға қол жеткізіп отыр. Тақырыпты әріптесім Нұрлан Жақыпбек тарқатады. 40 жылдан астам теміржолда тер төккен Жалғасбек Дүзелбаевтың қан қысымы тұрақсыз, көру қабілеті де нашарлаған. Алайда 64 жастағы зейнеткердің облыс орталығындағы клиникалардың қызметін пайдалануға мүмкіндігі болмады. Қазалыдағы аурухана көз тамырларының асқынуын анықтайтын жаңа медициналық құрылғылармен жабдықталғаннан кейін дәрігерлер диагнозды дер кезінде анықтап берді дейді Әйтеке би кентінің тұрғыны. Мен осыдан 370 километр барып қайтуыма нең бар, ол қанша қалыптың кеуірім қалтасы көтереді, көтермейді не. Әрі бері жүру ол өте адамға, қазір осы заманда өте адамға қиын. Қазалылықтар сапалы компьютерлік томографияға түсу үшін Қызылорда, Астана, Алматы қалаларына баратын. Енді бұл мәселеде шешімін тапты. Ең бастысы қатерлі ісікті бастапқы сатысында анықтауға мүмкіндік туып отыр. Анықтау мерзімі өте тез. Бұрынға қарағанда бас миын тексеруіне 7-8 секунд кетеді, кеуде мүшелерінің ішкі ағзаларға тексеруіне 17 секунд кетеді. Соған қарағанда барлығы 1 минуттың ішінде бүкіл адамның ішкі ағзаларын тексеруге тезді анықтауға. Антибиотиктерге сезімталдықты анықтайтын аппарат келді. Ол 23 антибиотиктің сезімталдығын анықтап беретін аппарат. Антибиотиктерді тағайындаған кезде, мысалы, қайсысы әсер етпей тұратын болса, басқа дәріге алмастыру үшін қолданылады. Ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту ұлттық жобасы аясында өңірде өткен жылы 16 медициналық нысан қолданысқа берілді. Биыл 11 елді мекеннің дәрігерлік амбулаториясы жаңадан салынып жатыр. Мұнан бөлек 300 орынды көпбейінді аурухана мен емхананың құрылысы аяқталуға жақын. Биыл қан орталығының да жаңа ғимаратын іске қосу жоспарланып отыр. Нұрлан Жақпеков, Нұржан Мұзарапшин, Қызылорда облысы, 24 кезет. Жақан жаңалықтармен жалғастырайық. Газа секторына теңіз арқылы гуманитарлық көмек жеткізу ісі қайта жанданды. Осы мүмкіндікті пайдаланған ақыш 492 тонны жүк жіберген. Осының алдында азық-түлік контейнерлерін қабылдайтын теңіз бекеті қолайсыз күн райына байланысты бұзылған еді. Жүкті түсіру және тарату Біріккен Ұлттар Ұйымының қызметкерлері айналысады. Халықаралық қауымдастық 1 миллионнан астам палестиналық аштық зардабын тартып отырғанын айтады. Гуманитарлық көмекті толық үздіксіз жеткізуге Израиль әскері кедергі келтіріп отыр.
Былтыр әлемде 59 қарулы қақтығыс болған. Бұл бұрын соңды болмаған жағдай. Салдарынан 154 мың адам көз жұмған. 2022 жылы шелен саны былтырдан аз болса да, құрбандар саны екі есе көп. Статистикаға мемлекеттік емес қақтығыстарда кірген. Олар көбіне Латын Америкасында болған. Мұнда атыс, шабыс, әсіресе есірткі саудасымен айналысатын өңірлерде жиі тіркеледі. Европарламент сайлауында Европа халық партиясы басым түсіп жатыр. Бастапқы нәтижесі Брюссельде Евродақтың бас заң шығарушы органының баспасөз қызметі жариялады. Солшыл партиялар танымал болып көрінгенмен, бұл жолғы басымдыққа Европалық интеграцияны қолдайтын күштер ие болған. Тілшіміз баяндайды. Алдын ала мәлімет бойынша Еуропарламент сайлауында Еуропа халық партиясы оқ бойы озықтыр. Оның атынан Еурокомиссия президенттігіне қазіргі басшысы Урсула фон дер Ляйен түскен еді. Асыға алшысынан түскен ол бірден Еуропарламентте абсолютті басымдыққа иек артатынын жеткізді. We may differ on individual points. Кейбір мәселелер бойынша әртүрлі пікірде шығармыз, бірақ біз бәріміз тұрақтылықты және күшті, ұтымды Еуропаны қолдаймыз. Сайлау алды науқанда мен бір тұтас еуропалық күштердің басымдыққа ие болу үшін тер төктім. Мақсатым осы бағытты жалғастыру. Еурокомиссияны тағы да басқаратыма сенімдімін. Әрине жұмыс оңай болмайды. Еуропарламенттің қазіргі төрағасы Роберта Мецоланың айтуынша, Еуропа халық партиясы 189 орынға ие. Одан кейінгі межеде 135 орын алған социалистер мен демократтар. Еуропаны жаңарту партиясы үштікке іліккен. Қос фракция бірегейлікпен демократия және консерваторлар мен реформашылар 4-ші, 5-ші орында табан тіреді. Олар 720 орынның 133-іне ие болуы мүмкін. Оңшылдардың үлесі бұрынғы құрамнан шамамен 2%-ға жоғары. Ал 51 орында ешқандай фракцияға кірмеген депутаттар алады. Олардың қатарында Германия үшін альтернатива партиясы бар. Еуропалықтар дауыс берді. Әлемдегі ең ірі трансұлттық демократиялық сайлау өз мәресіне жетті. Еуропарламенттегі жаңа орындардың қалай бөлінгені белгілі. Десе де нәтиженің түпкілікті бекітілгенін күтуіміз керек. Бұған біраз уақытқа жет. Сауалнама бұл жолы сайлаушыларды көші-қон, климат, ауыл шаруашылығы, сауда және жаңа технологиялар көбірек толғандырғанын көрсетті. Сарапшылар Еуропарламенттегі үш үлкен фракция көпшілікті құрайды деп болжайды. Дәурен Ақашұлы, Ернат Мелісұлы, Жанат Эрнст, Жомарт Ахметов, Белгия, 24 KZ. Шенген визасы 11-ші маусымнан бастап қымбаттайды. Рәсімдеу үшін ересектерге 90, балаларға 45 евро төлеу қажет. Бұрын 10 және 5 евроға арзан болатын. Еврокомиссия тарифті көтеруге Еуродақ елдеріндегі инфляцияның жоғарылауы себеп дейді. Ал виза мерзімін ұзарту ақысы сол 30 евро қалпында қалады. Еврокомиссия Шенген бағасын әр 3 жылда қарастырып отырады. Кейінгі 10 жылда жерорта теңізінде 20 мыңнан аса мигрант суға кеткен немесе жоғалған. Бұл теңіз босқындар үшін ең қауіпті жол болып отыр. Әдетте Африкадан шыққан азаматтар Европаға келу үшін алдымен теңіз арқылы Италияға жетеді. Содан бері құрлықтың өзге мемлекеттеріне бет алады. Сондықтан Италия билігі Африка елдерінен көші-қонмен күресті күшейтуді талап етіп отыр. Қытайда 5G станциялар саны 3,5 миллионнан асты. Осы қызмет түрін коммерциялау экономикаға 5,5 триллион юаннан асты кіріс әкелген. Бұл туралы Синху агенттігі хабарлады. Технология Тау-кен өнеркәсібі, электроэнергиясы және денсаулық сақтау саласында кеңінен қолданылып жатыр. 5G желісімен Қытайдағы ауылдардың 80% қамтылған. Қазір бұл ел 6G-ді енгізу мәселесін талқылап жатыр. Тараздық балалар Таза Қазақстан акциясына үлес қосып жатыр. Шығармашылықты дамыту орталығының 600-ден астам оқушысы қоқыстық кәдеге жаратуды білет. Қолөнер бұйымдарын жасап, арнайы көрме ұйымдастырды. Іс-шарада жүрген әріптесі Мерей Байет бізбен тікелей эфирге қосылды. Мерей, қайырлы күн. Балалар қандай қалдықты кәдеге жаратып жатыр екен?
Қайырлы әріптестер, экологиялық акцияға арналған іс-шара көрме қала мектептерінің бірінде ұйымдастырылған. Мұнда талантты оқушылар жасаған 200-ге жуық қолөнер бұйымы қойылған. Қолөнерші балалар түрлі картиналар мен қуыршақ ыдыстар мен қиялынан туған тағы да сол секілді заттарды жасаған. Былайша айтқанда қажетсіз заттардан кәдеге жаратып отыр ғой. Ал шығармашылық орталығының педагогтері осы бағыттағы шеберлік сағаттарын өткізуде. Қазір менің жанымда орталықтың, осы орталықтың педагогы Ботагөз Қуатбек тұр. Ботагөз, айтыңызшы, осы көрмені ұйымдастыру идеясы қашан туды, және де бір затты жасауға қанша уақыт жұмсайсыздар? Бұл акция 2 ай бұрын басталған «Таза Қазақстан» атты акциясынан бізде де идея туды. Мақсаты оқушыларды еңбекке баулу және осы акцияға қатысу. Бізде мына құмыра қолында тұрған 2 ай, 1,5 ай уақыт кетті. Бізге керекті заттар ол әдеттегідей қоқысқа кететін картон, керексіз газет, журналдар. Жасалу барысы бұның газеттермен журналдарды жаңа қағазға жібітіп, оны судан сығып алып, құва клейге араластырып, дайын болған, өзімізге ұнаған пішіндегі құмыраның сыртына жабыстырып шығамыз. Жабыстырып болғаннан кейін кептіреміз. Кептірудің өзіне бізге шамамен бір апта уақыт кетеді. Болған дүниемізді түрлі өзімізге ұнаған түрлі түсті бояулармен бояп, және әшекелер бояп шығарамыз. Көп рахмет сізге. Жалпы айта кетерлігі, «Таза Қазақстан» акциясы басталғалы Жамбыл облыста 1700-ден аса сенбілік болған екен, оған 220 мыңнан аса тұрғын қамтылған. Сенбілік кезінде саябақ, гүлзарлар және де тарихи орындар қоқыстан тазартылды. Сонымен қоса қала аумағындағы каналдарда механикалық тазартудан өткізіп жатыр. Сенбіліктер дәл бүгінде жалғасуда. Мәселен, Мамыр саябағында қазір тазалауға, сол жерді тазалауға 200 тұрғын қамтылған. Бұл жайында мен толығырақ кешкі жаңалықтардан айтатын болам. Әзірге мендегі ақпарат осы. Студия сөз сіздерде. Ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге сала кетейін, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Мерей Байет болатын. Ұлыбританиядан Қазақстанға 17 құпия құжаттың көшірмесі жеткізілді. Сарғайған қағаздарда түркі әлемінің көсемі аталған Мұстафа Шоқай жазған дүниелерде бар. Құжат көшірмелері қазір қол жазбалар және сирек кітаптар ұлттық орталығында сақтаулы тұр. 1919 жылы Тбилиси қаласынан шыққан «Слово» газетінде Мұстафаның өткір ойлары басылған. Шаң басқан архивтегі құжаттардан құнды дерек табылды. Бұл Мұстафа Шоқайға байланысты. Мамандардың айтуынша, құпия құжат көшірмесі елге алғашқы рет жеткізіліп отыр. Құнды қағаздар ағылшын тілінде жазылған. Мұстафа Шоқай мұсылман халық үшін алаңдайтынын сол кездегі басылымдар арқылы жеткізіп отырған. Мұстафа Шоқай, біз болашағымыз үшін бүкіл Түркістан, түркі мұсылмандар халықтары біріге отырып, барлық күш-жігерін біріктіріп, күресу қажет деген ой пікірлерін білдірген. Міне осы құжатта осындай мәлімет анықталды. Құжаттың көшірмесін орталық қызметкерлері ғылыми экспедиция барысында тапқан, мамандар мұны тырнақ алды олжамыз деп отыр. Бұдан бөлек Үндістан ұлттық орталық архивінен Қазақтың қаралы көшіне байланысты 3000 беттік 29 құжат табылған. Бұл құжаттар Қазақстанға алғаш рет әкелініп отыр. Бұл құжаттардың маңыздылығы неде дегенде, бұл құжаттар Қазақ тарихындағы қаралы көшке қатыстық. Яғни Алтайдан Үндістанға көшкен қаралы көшіміздің жаңағы Қазақ миграциясының тарихына қатысты өте маңызды жаңағы архив құжаттары болып табылады. Осы құжатта 3000 адамнан тұратын Қазақ көші, 20 мың қой, 4000 жылқы, 3000 түйе мен Үндістаннан Түркияға барып тұрақтады делінген. 1930 жылдардан басталған көш 1952 жылы аяқталған. Асан Темірқаршығұлы, Руслан Әлиев, 24 кезет. Жаңалықтарымызды қарай жалғастырай, Қазақстанда балаларды спорт секцияларына қабылдау тәртібі өзгерді. Енді кезек ақпараттық жүйеде автоматты режимде жүргізіледі. Туризм және спорт министрлігінің бұйрығы тиісті өзгерістерге енгізіліп отыр. Балалардың кезегі олардың заңды өкілдерінің берген өтініші бойынша жас шектеулері ескеріле отырып, әр спорт секциясы бойынша жеке құрылады. Бұнда орын ауыстыруға жол берілмейді. Ішкі істер органдарында есепте тұрған девиантты мінезді құлқы бар балалар басын тәртіппен ақпараттық жүйеде тіркеледі.
осы норма қосу арқылы ережелер Қазақстан Республикасының білім туралы заңының 47-ші бабының 5-1 тармағына сәйкес келтірілді. Грузиядағы алғашқы этнофестивальде қазақ күресі таныстырылды. Іс-шара аясында қару-жарақ, ұлттық киім көрмелері өтіп, грузин тағамдары ұсынылды. Бұған дейін ұйымдастырушылар тарап этнофестивальді өз күшімен іске асырып келген еді. Бұл жолы оған елдің мәдениет және спорт министрлігі қолдау көрсетті. Тілшіміз баяндайды. Кахетияда гладиаторлар мен викингтер жекпе-жегімен қатар грузин және қазақ күресі көрермен көз айымын айналды. Грузияның шығысындағы тарихи өлкеге Қазақстан, Түркия, Жапония, Испания, Италия және Норвегиядан өкілдер жиналған. Әр топ ұлттық күрес түрін көрсетті. Цель этого фестиваля, чтобы народы... Фестивальдің мақсаты әр халықтың салт-дәстүрін паш ету, оларды жоғалтпай кейінгі ұрпаққа табыстауға үндеу, ата-баба рухын ұлықтау, өзара сый-құрметті насихаттау. Фестиваль бұрын жеке бастамамен өтетін, бұл жолы оған елдің мәдениет және спорт министрлігі қолдау көрсеткен. Мы, Казахстан, сегодня представляем хорошую большую делегацию. Бүгінде біз Қазақстан атынан үлкен делегация құрамында қазақ күресін, қазақ музыкасы мен салт-дәстүрін таныстырып жатырмыз. Қазақстан мен Грузияның қарым-қатынасы сонау 12-ші ғасырдан бастау алады. Грузиндер мен қазақтар достығы ажырамаған бауырлас елдер. Қазақстан тобында грузин балуандары да болды. Бұл тегін емес. Грузияда 15 жылдан бері қазақ күресі қарқынды дамып келеді. Қазір балуандар Астанада өтетін дүниежүзілік көшпенділер ойындарына қызу дайындық үстінде. Очень большой интерес в Грузии, чтобы участвовать в казах күресі. Грузияда қазақ күресіне деген қызығушылық өте жоғары. Өйткені ол грузин күресіне ұқсас. Біздің нәтижеміз де өте жақсы. Әлемде Қазақстаннан кейін үнемі екінші орын алып жүрміз. Екінші этнофестиваль қазанда өтеді. Оған 30 елден өкіл шақырылып, күрес, би және ұлттық тағам бойынша шеберлік сабақтары өтеді деген жоспар бар. Ернат Мелисұлы, Юлия Тужилкина, Шалва Сурамелашвили, 24KZ, Грузия, Кахетия. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.